12 жасқа толған балаларға арналған. Ustaz қай жағынан алғанда да үлгі бола білу керек. Біздің алдымызда X-Z ұрпағы өсіп келеді. Осылардың деңгейінен шығу үшін ұстазға үнемі ізденіс керек. Балаға өзіңнің тіліңмен сөйлеме, баланың өз тілімен сөйле деген сөз бар. Ұлыңды ұлша тәрбиелесең ұл болады дейді. Құлша тәрбиелесең құл болады дейді. Ұстаз болу ақын жырлағандай, ұстаз болу жүректің батылдығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы. Яғни ұстаз болу үшін ол өзгеге үйретіп қана қоймайды, өзі де үлгі бола біледі. Сонымен қатар үлгі бола жүріп, ол өзі өмір бойы ізденіп жүреді. Өмір бойы үздіксіз білім алушы болады. Ұстаз қай жағынан алғанда да үлгі бола білу керек. Оның сырт келбетінің өзі ұстазға қызмет етуі тиіс. Абай ғасырмен бірге жаңарып, жасарып отырады. Баламды медресеге біл деп бердім. Қызмет қылсын, шеналсын деп бермедім. Өзімде басқа шауып түс көрледім. Қазақта қара сөзге дес бермедім деген Абай пайымы, Абай сөзі қазіргі күніде өзінің өзектілігін жойған жоқ. Яғни әрбір атана өзінің келешегін баласыменен өлшейді, баласына үміт арттады. Өйткені әрбір бала сол отбасының келешегі. Сондықтан баланы оқыту, балаға білім беру ол атананың тікелей парызы болу керек. Өйткені білімді ұрпақ сол отбасына және сол елге үлкен капитал болып есептеледі. Әрине, ұстаз 45 жыл мұғалім болса да 45 минуттық сабағына дайындалып бару керек. Демек, ұстазға қойылатын талап қай кезеңде де өте жоғары. Ең бірінші, ұстаз білімді болуы шарт. Білімді болуы және оның біліктілігі менен оны әрмен қарай дамытуы шарт. Ұстаз кез келген жаңа технологияны меңгеруі шарт. Қазіргі заманда кітап оқу азайып бара жатыр. Ал осыны да дамытатын ұстаз болу керек. Өйткені ұстаз жаңа технологияны меңгере отырып, кітап оқудың әдіс тәсілдерін балаға үйретуі шарт. Біздің алдымызда X-Z ұрпағы өсіп келеді. Мінекей осылардың деңгейінен шығу үшін ұстазға үнемі ізденіс керек. Әрине, қазіргі таңда ұстаздыққа деген көзқарас, ұстаздық мамандыққа деген көзқарас өзгеріп келеді. Біз білімді талапкерлеріміздің ұстаздық мамандықты қалаған қалаймыз, жақсы көреміз, қолдаймыз. Ол өткені ұстаз ең бірінші білімді болу керек. Онан кейін ұстазда болу қасиет ол жан-жақтылық, яғни универсальный деп айтады, жан-жақтылық. Мына жаңа технологияны меңгеруі, сонымен қатар ең бастысы оның бойында балаға деген жақсы сүйіспеншілік болу керек. Өз мамандығын сүйген ұстаз жақсы ұстаз болып қалыптасады. Сонымен қатар ұстаздың бойында әрине ең басты қасиет бұл адамгершілік. Ол өзінің сырт келбетімен де, бейнесімен де, әдептілігімен де өзгеге ұрпаққа үлгі болатындай тұлға болу керек. Мінекей жас талапкердің бойында осындай қасиеттер болса, одан жақсы ұстаз шығады деп айта алар едім. Бала әрбір отбасының үміті, біз ол отанымыздың келешегі, болашағы. Бала тәрбиесінде қазір кемшін қалып жатқан тұстар бар. Ол мынау отбасылық тәрбиеде, отбасылық құндылықтарды сақтауда. Мінекей осы отбасындағы бала мен ата-ананың арасындағы ауызбіршіліктің, яғни түсініспеушіліктің болмауы
үлкен жағдайларға, қолайсыз жағдайларға әкеліп соқтыруда. Балаға өзіңнің тіліңмен сөйлеме, баланың өз тілімен сөйле деген сөз бар. Яғни баланың қажеттілігін біле отырып, онымен сырласа отырып жұмыс жасауымыз керек, тәрбие беруіміз керек. Қазақта сөз бар ғой, ұлыңды ұлша тәрбиелесең ұл болады дейді, құлша тәрбиелесең құл болады дейді. Сондықтан біз баланың өз тілінде сөйлей отырып, баланың қажеттілігін бірге шеше отырып, оған отбасылық тәрбиеден бастап, әрмен қарай мектепте де жақсы тәрбие беруіміз керек. Бірлескен шешімін тапқан, ортақ шешімін тапқан жұмыстар жақсы тәрбие ұшағы болады деп айталар едім. Енді мектептің жаны деп те Ахмет Байтұрсынов айтқан, сондай-ақ Ыбырай Алтынсарин, мен үшін жақсы мұғалім мектептің жүрегі деген. Шындығында қазақта тағы да бір сөз бар, мектептің иесі оқушы дейді, киесі мұғалім дейді. Әрине, мұғалімге көп нәрсе байланысты. Ол үшін мен күні бойы айтып отырғандай, мұғалімнің бойындағы жақсы қасиеттер оның қызмет орнын, ол қызмет жасайтын мектептің абыройын асқақтатары сөзсіз. Американдық ойшыл Эмерсон айтқан екен, мен жолыққан әрбір адамдарда менде жоқ нәрсе бар, мен соны үйренгім келеді деп. Сол секілді біз де балалардан нен үйрене аламыз? Біз балалардан кіршіксіз тазалықты, адалдықты, еркіндікті үйрене аламыз. Бала өз ойын шын айтады, таз айтады. Сондықтан әр адамның бойында өзінің өткеніне қарай отырып, өзінің де бала болған еске ала отырып, осындай жақсы қасиеттерін өзінің бойына оралта алса. Неден құрқам? Қазір өсіп келе жатқан жас ұрпақтың рухани шұтаңдығынан құрқам. Яғни кітап оқитын отбасылар, кітап оқитын жас өркен азайып келе жатыр. Бұл түбі рухани әлсіздікке алып барады бізді. Осыдан қорқам. Мен отбасылық құндылықтардың сақталмайтындығынан қорқам. Бауыржан Момышұлы айтқан екен, мен аналардың бесік жырын айтпағанынан қорқам деп. Демек, бұның бәрі ұлттық құндылыққа барып саяды. Мен осы ата-ана менен баланың ортасындағы қарым-қатынастың өз деңгейінде болмағандығынан қорқам. Өзімшіл ұрпақ өсіп келе жатқандығынан қорқам. Өзінің тілін, дінін сатып кете салатын, өз тегін білмейтін ұрпақтарымыздың бар екені де жасырын емес. Мен содан қорқам. Ата-анаға айтарым, әрине, бала үшін ең бірінші орта ол өзінің отбасы, өзінің ата-анасы. Әрбір ата-ана бала өмірге әкелгеннен кейін сол өзімнің болашағым деп, қазақ айтқан адам ұрпағымен мың жасайды деп, сол ұрпағымен мың жасау үшін ең бастысы әрбір балаға осы ұлттық құндылығымызды, отбасылық дәстүрлерді сақтайтындай тәрбие берсек, біздің ұтарымыз көп болар еді. Балаңызбен бірге болыңыз, балаңыздың жанын түсінуге тырысыңыз деп айтар едім.